Жәннатты телімдеп сатқан балақай. Ғибратты әңгіме. Бірде бір әйел үйіне қайтып бара жатып, көшеден қолына шыбық алып, жер сызып отырған бір баланы көреді. Қасынан өтіп бара жатып, қызықтап, «Балақай, не істеп отырсың?» деп сұрайды. Бала да еш саспастан, «Жәннатты телімдеп сатып отырмын» деп жауап береді. Баланың жауабына риза болып, езу тартқан әйел, «Маған да жәннаттан бір жер телімін берсең қайтеді? Қанша тұрады?» деп сұрайды әйел. 2000 теңге әпке, дейді бала. Әйел балаға 2000 теңге ұстатып, өз жолымен кете барады. Әйел үйіне келеді. Жолдағы оқиғаны баяғыда ұмытып кеткен. Сол күні әйел түс көреді. Түсінде жәннатта жүр екен. Ертесі күні түсін күйеуіне айтып береді. Күйеуі дереу баланың отырған жеріне барады. Барса, бала дәл сол жерде жерге бірдеңелер сызып отыр екен. Адам да балаға тура әйелінің сұрағын қояды. «Не істеп отырсың?» Бала әйеліне берген жауабын айтады. Адам, «Маған да жәннаттан бір жер телімін берсең қайтеді? Қанша тұрады?» деп сұрайды. Бала, 1000 триллион теңге деп жауап береді. «Не деп тұрсың сен? Әйеліме 2000 теңге депсің ғой?» Бала, «Әйелің ол ақшаны жәннатты алу үшін емес, көңілімді табу үшін берді. Сен жәннатты осыншама арзан деп ойладың ба? Жәннат арзан да емес, қымбат та емес. Жәннат алу көңіл табудан болады», деп жауап береді бала. Осы хикаядан кейін Мәулананың мына сөзі ойға оралады. Қағба Ибрахимнің қалаған ғимараты. Көңіл болса, Алла тағаланың назары түсетін мекені. Сол себепті біреудің көңілін бұзу 1000 қағбаны қиратудан да жаман. Көңілдерді қалдырмай, керісінше көңілдерді жаулайық. Сол үшін бұл өмірде бір-бірімізді ренжітпейік, ағайын. Ақпарат ғаламтор желісінен алынды. Видео ұнаса, лайк басып, қоңыраушаны белгілеп тіркеле кетіңіз. Алда тағы да қызықты видеолар ұсынатын боламыз.